Ассаламу алейкум, Аллах шорта, армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қымбатты көрермен, Семей телеарнасының тікелей эфирінде ақпаратты сазды, елге сәлем бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Армысыз көрермен, бүгінгі күндеріңізге толағай табыс пен сәттілік тілейміз. Алдағы 2 сағатта әсем әуен танымды дерек байдалы ақпаратпен де бөлісетін боламыз. Жиырма бірінші қарашаға арналған атаулы күндер. Бүгін дүние жүзілік сәлемдесу күні. Сәлем, сәлеметсіз бе, қайырлы күн деген сөздерді әр түрлі адамдарға күнделікті талай рет айтамыз. Бірақ оның мәнісі неде? Бұл сөздер шын жүректен айтылама, әлде жай ғана ілтипаттың, сыпайылықтың белгісі ме? Әрине, көбінесе соңғы ой шындыққа жанасады. Ал енді өмірімізді сәлде болсын мейірімге толдырып. Сол бір құрғақ сөздерді шынайы сезіммен айтсақ қандай жақсы. Жақсы сөз жарым ырыс деген бар. Жер бетіндегі әр халықтың амандасу салты әр түрлі болса да, мәселе оның сыртқы формасында емес, мағынасында. Жыл сайын тойланатын World Hello Day мерекесі бойымызға адамгершілік қасиетті сіңіретіні сөзсіз. Бүгін сәлемдесу күні дүниежүзілік. Халықаралық ойындар күні. Сондай-ақ, қымбатты көрермен, бүгін ойын құмарлар үшін осы бір мереке аталып өтіледі екен, халықаралық ойындар күні. Отбасылық еріктілер күні, қымбатты көрермен. Енді еріктілер күні қазіргі уақытта қоғамда еріктілердің қызметі өте бағалы әрі мәртебелі. Бүгінгі қоғамда ғана емес, жалпы жаһандық деңгейде еріктілердің жұмысы байқалады. Сонымен 1694 жылы француз философы Вольтер дүниеге келді. 1783 жылы Францияда алғаш рет адам әуе шарымен аспанға ұшты. 1768 жылы неміс философы, теолог Фридрих Шлейермахер дүниеге келді. 1877 жылы фонограф ойлап шығарылды. Сонымен 1944 жылы америкалық режиссер, актер әрі сценарист Харольд Рамис дүниеге келді. 1996 жылы Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде бірінші дүниежүзілік телевизиялық форум өтті. Иә, қымбатты көрермен, бүгін 21-ші қарашаға арналған атаулы күндеріміз осындай. Сонымен тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік, бүгін 21-ші қараша осыдан тура бір жыл бұрын 20-ші қараша күні елімізде кезектен тұс президент сайлауы өтті. Қасым Жомарт Тоқаев конституцияға енгізілген өзгертулер бойынша 7 жылдық бір мерзімге сайланған болатын. Сонымен Қасым Жомарт Кемелұлы президент ретінде 26-шы қарашада ант берді. Қымбатты көрермен, енді осыған байланысты біз дәл қазір еңбек және әлеуметтік қорғау тақырыбын талқылайтын боламыз. Осы салаларда қандай өзгерістер байқалды, еңбек саласында және де әлеуметтік қорғау саласында қандай жаңашылдықтар байқалды, осы туралы өрбітетін боламыз. Сонымен 22-ші қарашада Орталық сайлау комиссиясы Қасым Жомарт Тоқаевты президент ретінде тіркеді. Бала күтімі бойынша мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлем беру мерзімі бір жылдан бір жарым жылға дейін ұзартылды. Осы жылдың бірінші қарашасындағы жағдай бойынша шамамен 632 мың ата-ана 258 миллиард теңгеден астам сомаға төлем алды. Бұрын тауар түрінде берілген атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарынан 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға арналған кепілдендірілген әлеуметтік пакет монетизацияланды. Биылғы бірінші қарашадағы жағдай бойынша 6 миллиард теңге сомасына 182 мың балаға қосымша төлем тағайындалды. Сонымен еңбек және әлеуметтік қорғау тақырыбында кеңінен тарататын боламыз. Енді бұл әлеуметтік қорғау қалай алынады, жалпы жәрдемақы қалай төленеді, осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Студияға жайғасқан біздің қадірлі мейманымызбен таныс болыңыздар. Мөлдір Мырзабекова, Абай облысы Семей қаласының мансап орталығының маманы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Армысыздар. Семей қаласының, Семей шаһарының тұрғындары, бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілеймін. Тамаша. Жалпы бүгін біздің тақырыбымыз да ауқымды, енді әлеуметтік көмек болып табылады, атқарылады мысалы. Енді осы тұста әлеуметтік көмек қандай жағдайда беріледі? Тоқтала кетсек, иә. Қалай көрсетіледі әлеуметтік көмек? Осы туралы. Рахмет сұрақтарыңызға. Ең бірінші атаулы әлеуметтік көмек Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодексіне сәйкес аз қамтылған отбасыға және де халықтың әлеуметтік осал топтарына, яғни шынымен мұқтаж жандарға көрсетіледі.
Атаулы әлеуметтік көмек жан басына шаққандағы орташа табыстың кедейшілік шегінен аспаған отбасыға беріледі. Атаулы әлеуметтік көмектің басты критерийі кедейшілік шегі, яғни күн көріс деңгейінен 70% құрайды. Егер де сіз атаулы әлеуметтік көмек туралы толық кеңес алғыңыз келсе, өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз мансап орталығына жүгінсеңіз болады. Егер де орталық болмаған жағдайда, яғни ауыл, кент, ауылдық округте тұрсаңыз, әкімшілікке жолығып, өзіңіздің құжаттарыңызды өткізуге болады. Жалпы енді атаулы әлеуметтік көмек деп жатырмыз ғой, енді атаулы әлеуметтік көмекке тоқтала кетсек. Қалай тағайындалады? Атаулы әлеуметтік көмек, егер де сіз атаулы әлеуметтік көмекке туралы біліңіз келсе, және айтып жатырмын ғой, мансап орталығына барсаңыз болады, ауылдық округ әкімшілігіне барсаңыз болады. Бұл жерде кеңес алу тегін, тек қана өзіңіздің жеке төлқұжатыңызбен келіп тапсырсаңыз болады. Және де осы электрондық үкімет порталы арқылы да тапсыруға болады. Жақсы. Енді осы көмек аз қамтылған отбасыларға, көп балалы отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалады. Және тағы да қандай жағдайлар қарастырылған, осы туралы ақпаратпен бөліссеңіз. Жақсы. Атаулы әлеуметтік көмек өзі екі түрге бөлінеді. Шартты ақшалай көмек, шартсыз ақшалай көмек болып. Шартсыз ақшалай көмек дегеніміз, ол отбасы мүшесінде еңбекке қабілетсіз, еңбекке қабілетті жан болса да 3 жасқа дейінгі бала күтімімен отырған отбасыға беріледі. Яғни бұл жерде бірінші, екінші топтағы ерекше жандардың күтіміне байланысты үйде отырған жандарға, 3 жасқа дейінгі бала күтімімен отырған жандарға, зейнет жасындағы жандарға, адамдарға беріледі. Ал енді екінші, бұл шартты ақшалай көмек деп айтып отырамыз. Бұл жерде еңбекке қабілетті отбасы мүшесінің жиындық табысы мен әлеуметтік келісім шарт арқылы беріледі. Осы жерде айта кетсем, егер де атаулы әлеуметтік көмек алатын жандарға өзіне жеке кеңес алу бағытында ассистенттер дейміз, сол кісілер бөлінеді. Егер де сізде әлеуметтік келісім шарт арқылы қандай да бір жағдайлар, өзгерістер болып жатса, өздеріңіздің кеңесшілеріңізге жүгінсеңіздер болады. Ол кісілер қандай кеңес беріледі, қандай жол бар, барлығын толық мәлімет беріледі. Бізде қазір Семей қаласы бойынша ағымдағы жылдың 4-ші 90-ында кедейшілік шегі 35988 теңге. Яғни күн көріс деңгейінің 70% құрайды. Күн көріс деңгейі қазіргі кезде Абай облысы бойынша 51412 теңгені құрап отыр. Жақсы. Бүлдірғанымен тағы бір сол қойғым келіп отыр. Атаулы әлеуметтік төлемдерін төленетін критерийлермен бөліссеңіз, тағы қандай жандарға әлеуметтік көмек төленеді? Жәнегі айтып жатырмыз ғой. Өзіңіз айтпақшы, атаулы әлеуметтік көмек беріле отырып, 1 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға 1 қаңтар 2023 жылдан бастап 1,5 МРП ретінде ақшалай көмек көрсетіліп отыр. Жұмыссыздарды жатқызуға болады ғой, мәселен. Осы туралы енді біздің көрермендеріміз білмейді мүмкін, қандай жағдайда әлеуметтік көмек талылады. Сондықтан жан-жақты қарастырып, атаулы әлеуметтік көмек, егер де сіз 3 жасқа дейінгі бала күтімімен отырсаңыз, және де бірінші, екінші топтағы мүгедек, яғни ерекше жандарды қарап отырсаңыз, зейнет жасындағы жандар болса, және де еңбекке қабілетті, бірақ та табысы кедейшілік шегінен төмен болса, сондай кісілер келіп атаулы әлеуметтік көмекке жүгіне алады. Біздің мекен жайымыз Қозбағарова 40, 105-108 кабинеттерге келсеңіздер болады.
Жақсы. Енді, құрметті көрермен, бүгінгі қозғалтын тақырыбымыз еңбек және әлеуметтік қорғау. Осыған қатысты сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Студияға жиналған мейманым сіздерге жауап береді. Сонымен Deepfake бұл алпауыт компаниялары мен брендтердің жарнама құралы. Пол Уокер, Мэрилин Монроны тірілткен кім Ағзия? Осы тақырыпты әңгіме өтетін боламыз біздің Ағзия есімді әріптесіміз қымбатты көрермен осы туралы ақпаратпен бөлісуді. Ең алдымен жасанды интеллект технологиясын экономикамыздың мұнай-газ секторы, ауыл шаруашылығы, көлік және логистика секілді маңызды салаларына енгізуге мән беру қажет деді президентіміз. Әлем жұртшылығы жасанды интеллектіні қазір барлық салада қолданып көруде. Осы тақырыпта тілшіміз Ағзия керемет қызықты бейне материал әзірлеген екен, ендіше экранға зер салайық. Жасанды интеллектінің көмегімен бет әлпетіңізді қалауыңызша өзгерте аласыз. Әйгілі тұлғаның образына еніп, даусыңызға қолды ғана болады. Deepfake деп аталатын бұл технология алпауыт компаниялар мен брендтер үшін таптырмас жарнама құралы. Жасанды зерде модельдің сыңарын айнытпай суреттеп, сөйлетеді, тіпті кейбіріне екінші өмір сыйлайды. Француз брендінің 2011 жылғы жарнамасы. Басты рөлде 1962 жылы өмірден өткен әйгілі Мэрилин Монро. Көптің назарын аудартқан роликке актрисаға қатты ұқсайтын модель түскен. Ал бетін мұрағаттағы бейне жазба мен суреттер арқылы нейрожелуін деген. Ал Форсаж кинофраншизасының авторлары 7 маусымда Пол Уокерді қайта тірілтті. Америкалық актердің цифрлық образы визуалды эффектілер көмегімен жасалған. Қаражат жағынан және танымал адам болса, онда я тиімді. Личный бренд дейді ғой, личный брендін жақсы қалыптастырған адамдарды Deepfake арқылы өздерінің проектілерін енгізген кезде, олар танымалдыққа жұмыс жасайды. Тегін жарнама болып есептелінеді. Елімізде Deepfake технологиясы әзірге маркетинг пен киноиндустрияға енген жоқ. Десе де халық арасында оң бағаланып келеді. Мәселен, тарихи тұлғалардың TikTok-тағы цифрлы көшірмесі көпшіліктің көңілінен шыққан. Бүкіл әлемді біздің қоршаған ортаны, біздің дауысымызды, иісімізді, түрімізді бәрін цифрландырып жасауға болады. Сонымен ол цифрландырғаннан кейін оны қозғалтуға болады, сөйлетуге болады. Ол үшін не керек? Мысалы, бір белгілі адамның сөзін, дауысын жазып ал, сонымен кейін соған ана нейрондық желілерді үйретеді. Нейрондық желілер дегеніміз не? Біздің миымыздың моделі математикалық. 2018 жылы Барак Обаманың мына бір видео үндеуі америкалықтарды әрі-сәрі күйге түсіргендей. Экс-президенттің қазіргі мемлекет басшысына қарсы сөйлеуіне сеніп қалғандар аз болмады. Осы ретте мамандар жасанды интеллекттен келер қауіптің алдын алу үшін медиа сауаттылық пен тиісті заң жобасы керек дейді. Деген ақпарат құралдарының дерек көздері өте көп болғандықтан, кімге сенерін білмейді адам, кімді тыңдарын білмейді, оны анализ жасау керек. Яғни, сізге түскен материал болсын, сізге түскен бір бейне болсын, жалпы бір текстік форматта болсын, материал болсын, оны анализдеу керек, оны синтездеу керек. Бұл қару, керемет қару, бәр жағынан. Күресу үшін сәйкес сауатты санасы бар елдің жағына шығатын, халықты ойлайтын адамдар қалыптасу керек. Ең алдымен осы істеп жүрген ғалымдар, олардың шәкірттерін соларды топтастырып, сондай тапсырма берсе, олар сонымен қарсыласады. Ондай болғаннан кейін заңда шығу керек, заң оны қорғауда білу керек, бәрін дайындау керек оны. 2020 жылдан бері Қытайда Deepfake қылмыстық әрекет ретінде қаралады. Құқықтық норма бойынша мұндай контент арнайы белгімен таңбалануға тиіс. Ал 2019 жылы Калифорнияда аталмыш технологияны саяси манипуляцияда қолдану заңға қайшы деп бекітілді. Бір ай бұрын мемлекет басшысы Қазақстанда да жасанды интеллектінің қолдану аясын айқындайтын стратегиялық құжат қабылданатынын айтқан еді. Жалғастырамыз. Осындай қызықты ақпаратпен бөліскен әріптестерімізге алғыс білдіреміз. Қозғалтын тақырыбымыз еңбек және әлеуметтік қорғау. Студияда қонақта Мөлдір Мырзабекова, Абай облысы Семей қаласының Мансап орталығының маманы. Енді Мөлдір ханым, тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Негізгі мақсат көпбалалы отбасына жүйелі қолдау көрсету. Әлі күнге дейін енді нақты ұстаным жоқтығы да байқалады. Жағдайдың ыңғайына қарай жүріп келе жатырмыз. Үкімет әлеуметтік саладағы заңнаманың жетігін түгендеу керек деді мемлекет басшысы. Осы орайда қандай жұмыстар атқарылып жатыр, жүзеге асып жатыр ма? Осы туралы
ақпарат берсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Біздің басты мақсатымыз осы отбасын өмірлік қиыншылықтан алып шығу. Осы жайында біз өзіміз егер де келіп жатқан жанға ең бірінші ұсынатынымыз ол жұмысқа орналасуға жәрдемдесу, яғни уақытша жұмыс орны немесе тұрақты жұмыс орны. Және де тегін кәсіптік оқыту дейміз. Яғни өзінің қалаған мамандығын, мүмкін ол кісі аспазшы болғысы келетін шығар, аспаз жағынан, шаштара жағынан болса, кәсіптік оқыту бар, тегін. Және де үшінші, ол кісі өзінің жеке кәсібін ашқысы келетін жан болса, мемлекеттің қайтарымсыз грантқа өтініш білдіре алады. Осы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр, кеңестер беріледі, осы Маңсап орталығына келген әрбір жанға біз көмек қолымызды созуға әрдайым дайынбыз. Осы бағдарлама бойынша Семей қаласында қазір Абай облысында осы саланы айналдырып жатқандар бар ма қазір уақытта? Кәсіп ашып жатқан көп балалар. Осы өзім басына өткен жағдай, яғни атаулы әлеуметтік көмекке келген бір анамыз, алты балалы отбасы өзінің жеке мемлекеттік қайтарымсыз грантқа өтініш беріп, алып қазіргі кезде аспаздық қызметін жалғастырып, өзінің жеке кәсібін ашты. Бұл жерде өтініш қалай беріледі? Көп балалы аналарымызға ақпарат берсеңіз осы. Мысалы үшін, егер де сіз осы мемлекеттік қайтарымсыз грант туралы өзіңіздің бизнес жобаңызды жасап, Маңсап орталығы 104-ші кабинетке келіп тапсырсаңыз болады. Бұл туралы әлеуметтік желіде әрқашан жариялап отырамыз. Яғни қашаннан бастап өтінімдер қабылданатын туралы. Соған байланысты қызметтерді де алуға болады, иә? Иә. Сол және айтып отырмын ғой, Қозбағар арба 40 104-ші кабинетке келіп, толық кеңес алуыңызға болады. Жалпы, мысалы, ауыл аймақты жерде тұратын жандар бұл қызметтерін білмеуі мүмкін, келе алмауы да мүмкін, не? Сондай жағдайлар болады ғой. Ал ондай жағдайларда өтініс қалай беріледі? Атаулы әлеуметтік көмек бойынша дейсіз ғой. Атаулы әлеуметтік көмек бойынша, егер де сіз өзіңіздің тұрғылықты мекен жайыңыз бойынша кеңес алуға бара алмай жатқан жағдайда электрондық үкімет порталы арқылы өтініш бере аласыз. Және де 2023 жылдан 1 қаңтарынан бастап отбасының цифрлы картасы іске қосылды. Енді бұл мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекті SMS арқылы, яғни проактивті түрде, егер де өзіңіз атаулы әлеуметтік көмекке беріңіз келсе, сол SMS-ке жауап беру арқылы өтінім бере аласыздар. Тамаша. Жалпы бұрынғы осы бірнеше жылдан бұрын атаулы әлеуметтік көмекті тауар арқылы алатын, иә? Қазір қандай өзгешеліктер бар? Бұрын бізде атаулы әлеуметтік көмек 1 жастан 6 жасқа дейінгі баласы бар аналарға тауар түрінде берілетін, өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, яғни бұл жерде балаға қажетті гигиеналық заттар мен тамақтар түрінде берілетін. Қазір 1 қаңтар 2023 жылдан бастап 1,5 ырпы әр балаға төленіп отыр атаулы әлеуметтік көмекке қосымша ретінде. Мөлдір ханым, тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы атаулы әлеуметтік көмек қалай есептелінеді, осы туралы ақпарат берсеңіз. Атаулы әлеуметтік көмек бұл жан басына шаққандағы орташа табыс көзінің күн көріс деңгейінің 70% құрайды. Яғни күн көріс деңгейі қазіргі кезде 51412 теңге болса, соның біз атаулы әлеуметтік көмек 70% 35988 теңге құрап отыр. Тамаша. Жалпы енді осы уақытқа дейін қанша отбасыға атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді? Тоқтала кетсеңіз. Бізге қазір ағымдағы жылдың басынан бері атаулы әлеуметтік көмек 1955 отбасыға жәрдем көрсетті. Осы бойынша, яғни айтып жатырмыз ғой, атаулы әлеуметтік көмек ол әр шартсыз болып бөлінеді, ақшалай көмек болып
болып бөлінеді. Соған байланысты 1955 отбасыға көмек көрсетілді. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, шартты және шартсыз деген. Тоқтала кетсеңіз, ол қандай көмек деп? Шартты ақшалай көмек дегеніміз еңбекке қабілетті адам, отбасы адам бар, бірақ та табыс көзі кедейшілік шегінен аспаған жағдайда та әлеуметтік келісім шарт арқылы тағайындалады. Ал енді шартсыз ақшалай көмек дегеніміз, ол дегеніміз еңбекке қабілетсіз, отбасында еңбекке қабілетсіз жан жоқ, немесе еңбекке қабілетті отбасы мүшесі болған жағдайда да 3 жасқа дейінгі бала күтімімен отырған жандарға беріледі. Яғни көп балалы аналарға, иә? Көп балалы аналарға, бірінші, екінші топтағы мүгедек жандарға қарап отырғандағы, немесе бала күтімімен отырған кездегі, немесе еңбекке уақытша жарамсыз ретінде анықтама алып келген жағдайда беріледі. Жақсы. Ал егер мысалы өзіне лайықты, мысалы кәсіп орын қызмет түрін таппай жатқан жағдайда, онда сіздер жағынан қандай көмек көрсетіледі? Яғни атаулы әлеуметтік көмекке өтінім бере отырып, бірақ та өзіне және өзіңіз айтып жатсыз ғой, немесе мамандығы бойынша, немесе тұрақты жұмысы болмаған жағдайда біз қазір мемлекеттік бағдарлама бар. Халықтың әр санатына байланысты мемлекеттік бағдарлама 6 топқа бөлінеді. Бұл уақытша жұмыс. Атап кететін болсақ, жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, ұрпақтар келісім шарты, қоғамдық жұмыс, күміс жас деген жобаларымыз бар. Жақсы. Енді Мөлдір ханым, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет сіздерге. Абай облысын айтар тілегіңіз болса, марқабат. Бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілеймін. Семейіміз өркендей берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын демекпін. Жалпы тақырыбымыз сәлемдесу, әдептіліктің белгісі тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі мейманмен де таныс болыңыздар. Еркежан Аманбердина, номер 3-ші жалпы орта білім беретін мектеп кешенінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің ұстазы. Сәлеметсіздер ме? Рахмет. Көңіл күйіңіз? Көңіл күйім жақсы. Өздеріңіздің көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Енді сізді көргенімізге қуаныштымыз. Бүгін 21-ші қараша дүниежүзілік сәлемдесу күні екен. Сәлем, сәлеметсіз бе, қайырлы күн деген сөздерді әртүрлі адамдарға күнделікті талай рет айтамыз. Осының мәнісі неде? Бұл сөздер шынайы жүректен айтылады ма? Әлде жай ғана ілтипаттың, сыпайылықтың белгісі ме? Осы туралы өзіңізден сұрағымыз келіп отыр. Шынайы ниетпен амандасқанымыз бір-біріміздің артамыздағы сыйластықты арттыратын шығар. Сонымен жалпы сәлемдесу дегеніміз қалай? Осы туралы айтып өтсек. Жалпы сәлемдесу өзіндік әдебі, өзіндік міндеті бар деп есептеймін. Себебі көбінесе біз күнделікті өмірде сәлемдескен кезде жалпы жай сәлем деп өтіп кетіп жатамыз. Және де өзіміздің көңіл күйімізді білдірмей, ол адамға эмоция сыйламай тек қана жай өтіп кетеміз. Негізі сәлемдесу ол әрине тек шынайы ықыласпен жүру керек деп есептеймін. Себебі қазіргі таңда адамдардың көбінде шаршау, жаңағы сондай жағымсыз эмоциялар көп болады. Соның барлығын негізі өзіміздің көңіл күйімізбен, өзіміздің күлкімізді сыйлау арқылы әдемі амандасу, бұл сыйластықтың, әдептіліктің белгісі деп есептеймін. Тамаша. Жалпы енді сәлемдесу әдебі де бар деп жатырмыз, иә? Тоқтала кетсек. Жалпы негізі әр елдің өзіндік әдебі бар сәлемдесудің. Негізі қазіргі таңда бізде қазақтарда бір-бірінің қол алысып амандасу, немесе қыздардың арасындағы бір-бірінің бетін сүйіп амандасу деген нелер бар. Бірақ бұлардың барлығы жалпы басқа елден келген амандасу әдептері деп ойлаймын. Өйткені қазақ халқында бұндай амандасу түрі болмаған. Мысалы, қазірде ауғандардың өзіндік бір амандасу әдебі бар екен. Олар өздерінің алақандарын маңдайларына қойып амандасады екен. Ол жаңағы бір-бірінің басым заман болсын деген ниеттер екен. Ал тибеттік амандасу әдебі тіптен қызық, өйткені олар
оң қолдарымен бас киімдерін шешіп, сол қолдарын құлақтарының артына қойып, бір-біріне тілдерін шығарып амандасады екен. Ал тіпті бізде мысалы, егерде француздарды келтіретін болса, француздар болса бір-бірінің маңдайын сүйіп амандасады екен. Ал қазақ халқының негізгі бұрынғы салт-дәстүрі, ежелден келе шыққан амандасу түрі, ол біздің әнұранымызда айтқан секілді, яғни қолымызды жүрегімізге қойып, басымызды изеп амандасу түрі, бұл жағы қазақ халқының өзіндік әдебі деп есептеймін. Енді жалпы амандасу, үлкен кісіні көрсе, қарты кісіні көрсе, таныса да танымаса да бұл амандасу қазаққа тән қасиет болып саналады. Бүгінгі күні жастар арасында осы үлкенге деген құрмет, үлкенге деген сәлем беру байқалады ма? Ұстаз ретінде пікіріңізді білсек. Әрине, жалпы негізі Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан екен, амандаспаған адам бұл үлкен жаңағы мәдениеттен жұрдай адам деп айтқан екен. Өйткені бұл амандасу ол рухани мәдениеттіліктің белгісі ең біріншіден. Сондықтан да бұл амандасу әдебінен үлкен кіші бірінші үлкен адамға сәлем беру керек. Ол әрине бізде қазіргі таңда байқалады. Мектепте де оқушыларымыз бізге бірінші сәлем бер, мұғалім қалыңыз қалай, сәлеметсіз бе деп сондай бір эмоциямен, көңіл күймен айтып жатады. Бізде әрине қуанып қаламыз, сондай олар күліп бізге өзінің жағымды эмоциясын сыйлаған кезде сондай амандасу өте бізге жаңағы жағымды естіледі құлаққа да. Сондықтан да мен қазір әрине амандасу әдебі қазіргі таңда сақталады деп ойлаймын. Оқушыларымыздан да көреміз. Жалпы ең бірінші мектеп табалдырығын енді аттаған бала келген бетте сәлемдесу әдебін үйренеді. Мысалы ол кішкентай буыннан, мысалы енді сабаққа, жалпы оқуға дағдыланған баланың осы сәлемдесу тәртібін үйренгені жөн ғой. Енді осы тұста тоқтала кетсек, бұл қалай жүзеге асады? Жалпы негізгі шаңырақ кітабында былай жазылған екен сәлемдесуге үйрету бойынша. Біріншіден сәлемдесу арқылы бала тәрбиеге үйренеді екен. Өйткені тәрбиенің бастауы бұл сәлемдесу болып саналады. Негізі осы кітапта жазылған екен, егер де жаңағы сәлемдесу өзіндік бір әдебін сақтайтын болса, өзіндік тәртіптерін сақтайтын болса, жаңағы әрине нұр үстіне нұр болар еді деп. Біздің мектепте қазіргі таңда сәлемдесуге байланысты жалпы біздің мектепте құндылықтар бар. Бұл құндылықтар апта құндылықтары, мысалы белгілі бір ай құндылықтары болады. Сонда мысалы апта құндылықтарында бізде ерекше сәлемдесу деген жоба болды. Үрдіс сақталған. Ол кезде біздің оқушыларымыз мұғалімдермен, бір-бірімен өзіндік әдемі сәлемдесудің түрлерін ұйымдастырып жатады. Мысалы қызықты сәлемдесіп жатады бір-бірімен, немесе басқа елдің сәлемдесу салттарын сақтап бір-біріне көрсетіп үйретіп жатады. Сондықтан да қазіргі біз мектеп табалдырын аттаған бастап бала, біз әрқашан оларға үйретіп, мысалы балалар сәлемдесіп жүреміз, амандасып жүреміз деп. Өйткені менде бірінші сыныпқа келген балалар көбінесе өтіп кетіп жатады, олар әлі әрине білмейді ғой әлі. Біз оларға өзіміз амандасып бірінші үйретіп, мысалы сәлемдесіп жүреміз оқушылар деп сөйтіп түсіндіріп айтып жатамыз. Және де әртүрлі осындай жобаларымыз бар, сәлемдесуге де байланысты, басқа да жалпы рухани құндылықтарға байланысты жүргіземіз. Жақсы. Енді Ерке жаңғаным, жалпы тағы бір сауалым келіп отыр. Амандасу арқылы, жақсы ниетпен амандасу арқылы біз өзіміздің мәдениеттілігімізді көрсете аламыз ғой. Осы туралы не айтар едік? Әрине, біріншіден мәдениеттіліктің бастауы жаңағы айтқанда ғой, амандасудан басталады. Және де былай айтқанда, біз көбінесе күнделікті өмірде жай амандаспай бір-бірімізге эмоция сыйлап амандасуымыз керек. Және де амандасудың өзіндік бір әдептері де бар. Мысалы, оның әдепке ең бірінші сол шынайы амандасуды жатқызуымызға болады. Одан кейін көбінесе отырған адам орнынан тұрып амандасып жатады. Және де бірінші кіші үлкенге амандасып, одан кейін сау адам сырқат адамнан бірінші халін сұрап жатады. Яғни осындай бір өзіндік амандасудың әдеп тәртіптері бар. Тамаша. Жалпы енді әр елдің салты басқа деп жатады. Мысалы тибеттіктер амандасқанда тілін шығарып амандасады, корей елі басын не деп амандасады. Ал біздің амандасудың негізгі ерекшелігі бар ма?
қандай? Әрине, негізгі ерекшелігі, жалпы мен жаңа айтып едім, қолын жүрегіне қойып амандасып, басын езеп амандасады деп. Бұл жердегі, бұл жаңа терең мағына жатыр, бұның өзінде себебі жүрекпен амандасу, ол біріншіден адамның шынайылығын, шынайы ниетін білдіреді. Өйткені, біз енді әнұранымызды айтқан кезде де жүрегімізбен айтып, қолымызды жүрегімізге қойып айтып жатамыз ғой. Сол сияқты біз басымызды езегеніміз, яғни ол адамға деген сыйластығымыз, құрметіміз алдында басын егеніміз болып саналса, ал біздің қолымызды жүрегімізге қойғанымыз, яғни біз шынайы ниетпен, бар жүрегіммен сіздің халыңызды сұрап тұрмын дегені екен. Ал біздің ер азаматтарымыздың қолмен амандасу туралы не айтар едіңіз? Негізі қолмен амандасу менің естуім бойынша бұл қазақ халқына жат дәстүр. Және де бірінші жағы осы болса, екіншіден бұл гигиена талаптары болып келеді. Өйткені егер де көбінесе айтып жатады, мысалы кейбір адамдар жұмыс жасап жатады немесе басқа, сондықтан да қолмен амандасқан кезде лас жұмыс жасап жатуы мүмкін. Сол кезде қолмен амандасқанның өзі бір гигиеналық талаптарға сай болмай жатады. Және де сол кезде де осылай қолымызды жүрегімізге қойып, басымыз етеп амандассақ та дұрыс болады деп санаймын. Жаңа сіз енді ұстаз ретінде айтып жатырсыз ғой, балаларды жаңа мектепте тәрбиелеу керек, мектепте осы амандасуға үйрету керек деп. Ал жалпы бұның барлығы үйден де басталу керек шығар. Ата-ананың міндеті қандай бұл тұста? Әрине, қазіргі таңда тәрбие барысында ата-аналар, жалпы үлкендер осы амандасудың әдебі жайлы көп ұмытып кетіп жатамыз. Өйткені жалпы күйбең тіршілікте әрине бұл нәрсе көп бізге маңызды ретінде қабылдамаймыз. Сондықтан да ата-ана ретінде, үлкен ретінде біз кішіге амандасудың әдебін, өзіндік ретін, парызын үйретуіміз керек деп ойлаймын. Себебі амандықтың парызын біліп тұрып үйретпеген адам, ол балаға, бұл рухани жағынан баланы дамытпау деп те есептеуімізге болады. Сондықтан да біз егерде өзіміз бірінші амандасудың әдебін, парызын білуіміз керек, үйренуіміз керек, одан кейін жас ұрпақ, келешек балаларға да амандасудың парызын үйретуіміз керек деп санаймын. Жай ғана амандасу емес, ықыласымен, ниетімен, шын жүрегімен амандасу керек деп ойлаймын. Мысалы, үлкен кісілерге амандасқанда белгілі бір бата беріп жатады, иә, кіші балаға. Көсеген көгерсін, үлкен азамат бол, тұлға бол деп, иә. Мысалы, бүгінгі күні осы үрдіс сақталып жатыр ма? Жалпы сақталған дұрыс шығар, иә, балаға жол тілеп. Әрине, сақталған дұрыс деп есептеймін. Қазіргі таңда мысалы, қарттары бар үйдің қазынасы бар дейді ғой. Сол секілді қарттары бар үйде осы дәстүр сақталған деп есептеймін. Өйткені өзімде көріп жатам, туыстарымыздан, жақындарымыздан үлкен кісілер амандасқан кезде бақытты бол балам, бар бол, аман бол деп өздерінің тілектерін бізге жаудырып жатады. Әрине, бұл да бізге керісінше шын ниетімізбен сыпайы амандасуға одан сайын үлкен әсерін тигізеді. Осындай бір әдемі лебіздер алу үлкендер тарапынан, бұл да амандықты қабыл алудың әдемі бір түрі деп ойлаймын. Жақсы. Енді біздің ұлттық құндылығымызды дәріптеу, жаңағы рухани байлығымызды әрі қарай дамыту, салт дәстүрімізді дамыту осы сәлемдесуден басталатын шығар, иә? Әрине, жаңағы айтқандай, Бауыржан Момышұлының сөзі әр нәрсенің тәртіптің де, адамшылықтың да, руханилықтың да бастауы бұл әдемі сәлемдесу, шынайы ниетпен сәлемдесу дейді. Яғни, салт санамызды сақтай отырып, кіші буынға, жалпы кішкентай кезінен үйрету керек қой. Енді бұл жерде берілетін тәрбиеге де байланысты, жалпы сізден сауал қойғым келіп отыр, баланың ұлттық құндылығын дамытуда бүгінгі қоғам қалай жұмыс жасау керек деп ойлайсыз. Енді бұл сәлемдесу, баланың мәдениеті, баланың тәрбиесі, бұның барлығы сайыпқа келгенде жаңағы баланың тәрбиесіне келеді. Бала тәрбиесінде ұстаздардың атқаратын рөлі қандай? Жақсы. Ата-анасы, үйдегі анасы, және ұстазы жұмыстағы, жаңа мектептегі анасы деп жатады. Осы айтып өтсеңіз, бала тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөліну керек? Негізі осы мынандай сөз бар, жалпы баланың үш тірегі деген, ол бірінші мектеп, ұстаз, ата-ана. Сондықтан да егерде осы үш тірек біріншіден тығыз жұмыс жасайтын болса, одан кейін бір-бірімен жаңағы жақсы жұмыс жасайтын болса, онда баланың да тәрбиесі жақсы болады деп есептейміз. Өйткені көбінесе егерде балалар тәртіп бұзушылық болатын болса, немесе басқа жағдайлар болатын болса, ұстаздар әрине ата-анасына ескертіп, хабарласып, шақыртып, мектепке айтып отырады. Баласына байланысты жағдайлар, және де ата-ана сол кемшіліктермен де жұмыс жасайды. Және де бізде мектебімізде ата-аналар
институты деген өзіндік жоба бар. Бұл жобада ата-аналар бізде ай сайын келіп, мектепке әртүрлі тренингтардан өтіп, түрлі бізге тренерлер келеді жаңағы бала тәрбиесіне байланысты, рухани құндылықтарға байланысты тәрбиелеуге, және де баланы тәрбиелеудегі қателіктерге байланысты түсіндіруге бізге тренерлер келеді мектепке. Ата-аналардың барлығы тренингтарға өте жаңағы класпен келіп қатысып, барлығы қызықты қатысып жатады. Және де сол тренингтерді ата-аналарда я деп келісіп, өздерінің ерекше көңіл-күймен қайтып жататын кездер болады. Сондықтан да осындай ата-аналар институты біздің мектебімізде осы рухани құндылықтарға байланысты жақсы жұмыс жасайды деп айталам. Жалпы енді мектепте түрлі іс-шаралар өткізіледі деп жатырсыз. Енді осы тұста сәлемдесу, әдебі, тәрбие, жалпы тәрбие тал бесіктен басталады деп жатады. Осы тұста осындай іс-шаралар ұйымдастырып жатады ма? Әрине, біздің мектепте бұндай іс-шаралар жиі өтеді. Тіпті бүгінде жалпы сәлемдесу күніне байланысты бізде әртүрлі ойындар, сәлем әдебіне байланысты және де интеллектуалдық сайыстар болып жатыр. Мысалы, қай ел қалай амандасады, бұл қай елдің амандасу дәстүрі деген секілді әртүрлі сайыстар да өтіп жатады. Балалар бір-бірімен қызықты амандасу челленджін ұйымдастырады, эстафетасын ұйымдастырады. Бұл бізде жиі болып тұрады. Яғни дәстүрлі түрде өтетін белгілі бір шаралар жиыны, иә? Иә, әрине, құндылықтарға негізделген дәстүрлі түрде өтетін шаралар. Мысалы, бүгін де өтіп жатыр бізде. Жақсы. Жаңа енді мәдениеттілік пен тәрбиеден басталады деп жатырмыз ғой. Жалпы балалар арасында қандай да бір мәселелер бар ма? Осы туралы әңгіме өріп өтсек. Балалар арасындағы мәселелерге тоқталатын болсақ, қазіргі таңда бізде балалар көбінесе жаңағы эмоция деп айтайын, енді эмоцияға жоқ, көбінесе олар мысалы көп нәрсеге қызықпайды, әбден мүмкін олар телефонға байланысты шығар деп ойлаймыз, өйткені қазір жиі ойындар ойнайды балалар. Сондықтан да мысалы әдеби шығармаларды оқыған кезде біз балалардың эмоциясын кейіпкермен бірге қайғыруын, оның кейіпкермен бірге күліп шынайы сезімдерді басынан өткеруін байқамаймыз. Сондықтан да менің жалпы әдебиет сабақтарында байқаған мәселем осы балалардың шынайылығы деп есептеймін. Және де осы шынайылыққа байланысты балалармен жиі жұмыс жасаймыз, олардың эмоцияларын ашуға байланысты. Мысалы, біздің мектепте дебат клубы да жұмыс жасайды. Бұл дебат үйірмесі балалардың эмоциясын көбінесе эмоциясымен жұмыс жасайды. Мысалы, белгілі бір тақырыпқа деген балалардың шынайылығы ол қаншалықты сол тақырыпты дұрыс қорғауына байланысты, дұрыс айтуына байланысты. Және бізде осы баланың шынайылығы біз үшін оның эмоциясы, оның рухани құндылығының дамуы біз үшін үлкен маңызды, маңызды үлкен құндылық деп ойлаймыз. Жалпы енді өзіңіз ұстаз ретінде әдебиет сабағынан, жалпы тіл маманы ретінде де сабақ бересіз. Жалпы енді осы тұста салт, дәстүр, әдет, ғұрып осы әдебиет сабағында, жалпы сабақ барысында қалай көрініс табады? Біз көбінесе осы салт-дәстүрлермен балалар таныстырамыз. Шығармаларда мысалы белгілі бір салт-дәстүр кездескен жағдайда балалар бұл осындай салт-дәстүр деп таныстырып, артынан балаларға қойылым беріп жатамыз. Мысалы, бірінші қатар өзіндік сол салт-дәстүрге байланысты қойылым ұйымдастырады, екінші қатар ұйымдастырады деген секілді. Олар қойылыммен өздерін көрсетіп жатады. Кейбір балаларға мысалы үй тапсырмаларына да береміз, осындай қойылым ұйымдастырып келіңдер деп. Сол кезде балалар отбасымен бірге видеоға түсіп, белгілі бір салт-дәстүрлерді көрсетіп, сөйтіп әкеліп жатады. Жалпы жиі өткізіліп тұра ма? Иә, әрине жиі өткізіліп тұрады бізде. Жақсы, сізге алғысымызды білдіреміз, уақыт бөліп келгеніңізге. Жалпы өзіңіз енді ұстаз ретінде осы рухани жаңағы құндылыққа байланысты, ұлттық құндылыққа байланысты ата-аналарға қандай пікіріңізді, қандай кеңесіңізді айтар едіңіз? Бала тәрбиесіне қатысты, осы амандыққа қатысты, бала мәдениетіне қатысты. Негізі менің айтатын ойым, мен жалпы енді кеңес деп айта алмаймын, жалпы тек былай ойым ол ата-аналар баламен жиі жұмыс жасаса екен деп ойлаймын, рухани құндылыққа байланысты. Өйткені қазір ата-аналар көбінесе енді балаларға телефон беріп қояды да болды деп, яғни оның тек жалпы материалдық жағдайын қарайды, яғни оның баланың киімі бүтін, тамағы тоқ, қолында телефоны бар деген секілді мәселелер. Ал балаға бірге ертегі оқу, баламен бірге оған салт-дәстүрлерді үйрету, жаңағы
осы сында рухани құндылықтар тыс қалып жатады. Сондықтан да біз баланың ішкі эгосын осындай бір әдемі рухани қазақтың әдемі салт-дәстүрлермен, әдемі ертегілермен толтырсақ деп ойлаймын. Ол әрине балаға деген үлкен, былай айтқанда, взнос болар еді бала үшін. Сондықтан да Бауыржан Момышұлы атамыз айтқанда, ертегі айтпаған әжеден қорқам дейді ғой. Осы ертегінің өзінде қаншама салт-дәстүр, қаншама әдет ғұрып жатыр деп ойлаймын. Сондықтан да ата-аналарға айтар ойым бұл баланың рухани құндылығымен көп жұмыс жасаса екен. Тамаша. Енді сіз өзіңіз отбасыңызда осы сәлемдесуге қатысты тақырыптар қозғалады ма? Қандай да бір үрдіс бар ма отбасыларыңызда? Біздің отбасымыздағы үрдіс жалпы сәлемдесуге байланысты. Бізде таңертең ерте тұрған кезде әкем көбінесе біздің бетімізде маңдайымыздан сүйіп бізге қалың қалай балам, қайырлы таң, жақсы ұйықтадың ба деп бізге ерекше өзінің көңіл күйін сыйлап жатады. Және енді күнің сәтті өтсін деп өзінің тілектерін айтып батасын беріп жатады. Ол бауырымыз екеуміз үшін жалпы үлкен сыйластық, үлкен құрмет. Өзіміздің де біздің көңіл күйіміз көтеріліп жадырап қаламыз осы неден. Енді осы таңғы бата тілектен кейін күні бойғы көңіл күйде көңіл күйде жүретінде шығарсыз. Енді уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік, ісіңізге береке берсін. Енді біздің Семей жұртшылығын Абай облысына айтар тілегіңіз болса. Сіздерге де шақырғандарыңызға рахмет. Семей жұртшылығына Абай облысына айтар тілегім ол әрқашанда бір-біріміздің сәлемімізді әдемі түрде беріп жүрейік, бір-біріміздің хал сұрасайық, жалай ғана тек күнделікті тіршілікте жай сәлем деп қана жанымыздан өте шықпай, шынайы эмоциямызды, күлкімізді сыйлап жүрейік. Денсаулықтарыңыз мықты болсын дегім келеді, әр қашанда аман болайық. Армысыздар, қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Экран алдына жайғасқан біздің сүйікті көрермендеріміз болса, біз екінші сағатымызды бастаймыз. Армысыз көрермен, жалпы бүгінгі күнде бізге толағай табыс пен сәттілік тілей отырып, біз екінші сағатымызды бастаймыз. Жалпы олай болса, бүгінгіге арналған жалпы 21 қарашаға арналған атаулы күндерге тоқталып өтуді жөн көріп отырмыз. Жалпы бүгін ондаған елдер ішінде дүниежүзілік телевизия күні. Яғни бұл күн жас мерекелердің бірі ретінде саналады. 1996 жылы бірінші дүниежүзілік телевизиялық форумнан кейін бекітілген болатын. Қазіргі заман уақыты осы заман талабына сай телевизияның жаңа жаһандық деңгейге өзгеруіне байланысты осы мереке тойланады. Жыл сайын дүниежүзінде жалпы телевизия қызметкерлерін осынау мерекемен құттықтау мақсатында белгілі бір мерекелік шаралармен жыл сайын ұйымдастырып ұласады екен. Сонымен қоса бүгінгі таңда тағы да бір тамаша мерекенің бірі жарқыраған терезелердің күні аталып өтіледі. Терезеден жарық жанып тұрса, сол үйге барып келген кезде белгілі бір көңіл күймен ерекше сыйға толы, ерекше сезімге толы осынау мереке тойланады. Яғни жарқыраған терезе күні жалпы үйде отырып тамаша уақыт өткізуге арналған таптырмас мерекенің бірі болып саналады. Сонымен қоса жалпы тағы да бүгін ерекше күндердің бірі 1910 жылы тілтанушы, филология ғылымдарының докторы, профессор Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Ахмеди Ысқақов дүниеге келген болатын. Ал 1948 жылы кинотанушы, сценарист Гүлжарам Айнағұлова дүниеге келді. Ал 1948 жылы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақстандық мемлекеттік академияның драма театрының актрисасы Рашида Хаджиева дүниеге келді. 2005 жылы Қазақстанда Антарктиданың 2000
2005 жылғы спорттық экспедиция мүшелері осы Антарктиданың атауы жоқ екінші шыңын бағындырған болатын. Содан бастап осынау құрметпен Астана атауы берілген болатын. 2005 жылы Таразда ұлы ойшыл, ислам танушы ғылым, ақын ағартушы Саид Мұхаммед Тараздың ескерткіші орнатылған болатын. Сонымен қоса 2014 жылы Қазақстанда Ұлттық банкі ана ескерткішінің монетасын шығарды. Иә, қымбатты көрермен, бүгінгі күн 21 қараша осындай атаулы маңызды күндермен толыққандығы байқалып тұр. Иә, қымбатты көрермен, жалпы атаулы күндермен таныс болсақ, тақырыбымызды да таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Жалпы қазіргі уақыт интеллекттің пайда болуы, жалпы осы IT саласының қарыштап дамуынымен тұспа-тұс келеді. Енді осы орайда біздің тақырыбымызда осы ауқымда өрбейтін болады. Тақырыбымыз жаңа заман технологиясы тақырыбында жалпы сұхбат өрбітетін боламыз. Яғни технологияның дамуы, жасанды интеллекттің пайда болуы осы жаңа заман ағымына сай өрбейтін болады. Енді олай болса, біздің студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болсақ, Шынар Баяхметова директордың ақпараттандыру ісі жөніндегі орынбасары және Айдос Тұрсынбеков информатика және робототехнология пәнінің ұстазы. Қош келдіңіздер. Информатика және робототехника пәнінің мұғалімі. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Көңіл күйлеріңіз? Тамаша. Өздеріңіз көргенімізге қуаныштымыз. Әрине, балалардың жаңағы IT саласында білім алуы, информатикадан білім алуы, жалпы технологияны білуі және робототехниканы білуі бұл баланың білім деңгейін әрі қарай дамытатыны сөзсіз және жаһандық деңгейдегі білім бәсекелесіне сай келетінде анық. Сондықтан бұл тұста балалар ғана емес, балаларға үйрету үшін ұстаздардың да атқаратын маңызы зор. Сондықтан ең бірінші білім бұл ұстаздан болғандықтан ұстаздың да жаңағы робототехникаға, IT-ға байланысты сауаты жоғары болу керек деп ойлаймын. Жалпы сіздерге тоқталғымыз келіп отыр. Осы педагогтардың IT құзыреттілігін дамыту бойынша қаншалықты өздеріңіз дамытасыздар? Осы тақырыптан бастасақ. Енді ол салаға тоқталсақ, негізі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы өзінің жолдауында цифрландыру барлық реформаның негізгі элементі және ұлтымыздың бәсекеге қабілеттілігін артыру үшін негізгі кілт екенін атап айтқан болатын. Сондықтан қазір технология күн сайын көзді ашып жұмғанша бүгінгі ертеңгіге жарамайды. Ертеңгі жаңа ұйқыдан тұрған кезде тағы да бір технологияның ойланып табылып жатыр. Ал оған жету үшін әрине ең бірінші оқушыны дамыту үшін мұғалім өзі сол бәсекеге қабілетті, өте білімді болу керек. Сондықтан әр мұғалім жатпай тұрмай, сол ағыннан қалмай, күнделікті оқу керек, білу керек, үйрену керек. Оқушымен бірге қатар үйрену керек. Қазіргі жағдайда мұғалімдер, оқушылар тіптен алғыр. Өзі кішкентай балаларын өзі туасап, мысал үшін, сот күні шұқылап жатыр. Оның барлығы жаңағы жаңа бір дәуірдің басталғанын көрсетіп тұр. Енді осы педагогтерінің IT құзыретін дамыту және жетілдіру тақырыбында бірінші съездің практикалық білімі өтті. Енді іс шара барысында STM кабинетінің ашылу салтанаты жасалынды. Осы орайда бұл кабинеттің ашылуына не түрткі болды? Жаңа жолдаудың негізінде айтып кеттік қой, цифрландыру барлық салада дамыту керек деп. Осы білім саласында дағы STEM деген екі ұғым бар. Қазір STEM деген өзінің әрбір STEM деген сөзінің әрбір әрпінде өзінің мағынасы бар. Ғылым, технология, инженерия, математика STEM деген. Ол дегеніміз не? Ол барлық пәндердің біріктіріліп оқытылуы. Ал STEM деген, онда А деген әріпте, I деген әріпте ерекшелік бар, онда өнер, арт қосылады. Яғни ол әдеттегі білім мен жаттанды білімнің көзқарасын өзгертетін жаңа термин. Сондықтан енді STEM деген біз бұрын интегрированный деп айтушы едік қой, кіріктірілген деп. Енді қазір сол STEM бағыты бойынша бізде биология, химия, физика, осы информатика пәндері, математика пәндерінің кіріктіруі негізінде осы STEM кабинеті бізде жабдықталып, осы биылғы оқу жылында ашылды.
қолданысқа берілді. Қолданысқа берілді. Жаз айынан бастап кабинетте ремонт жұмыстары жүргізілді. Міне осы жаңа алғашқы информатика, робототехника пән мұғалімдерінің алғашқы съезінде кабинеттің ашылуы жасалынды. Тамаша. Жалпы енді өзіңіздің сөзіңізге тие кетіп айта кетсек, жалпы енді осы тұста мектепте түрлі ғылымдардың басын біріктіру мақсатында осы кабинет ашылды. Негізгі ерекшелігіне тоқтала кетсек. Бұның негізгі ерекшеліктері кабинетті негізгі жабдықтаған кезде, заказ дейміз ғой, тапсырыс берген кезде біз кабинетке пән мұғалімдері бірлесе отырып өзіміздің құрал саймандарымызды бірге таңдадық. Өйткені қазір горизонтальды, вертикальды оқыту деген бар жан жақта. Яғни мұғалім бір тақырыпты оқыту үшін, ол тақырып мысалы үшін физика, химия, биология, информатикада кездесуі мүмкін, бірақ соны бір жүйеде қалай оқытамыз? Міне, оны оқыту үшін қазір қандай технология керек, қандай құралдар керек, осыны ақылдаса отырып, әрбір пән мұғалімі өзінің пәніне қажетті құрал жабдықтарды бірге тапсырыс беріп, сол кабинетте қазіргі таңда бізде негізгі құралдар бар. Осы пәндерге қажетті. Жақсы. Қандай құралдар? Бөлісе аладыңыз ба? Бізде кабинетте лазерный станогымыз бар, қазіргі кезде 3D принтеріміз бар. Қазіргі кезге міне сай уже роботтың жаңа түрлері бар. Бір роботтың түрін біз сізге алып келген болатынбыз. Темірден жасалған робот болатын. Қазіргі мына Lego Spike деген де роботтың наборы бар. Және де басқа предметтердің немене микроскоптары да бар. Сондай көптеген жаңа ғасырға сай саймандарымыз бар. Интерактив панель бар, рокет программасы арқылы жүреді. Онда мысалы үшін сабақты түсіндірген кезде, бұрын біз түсіндіреміз, плакатқа сызамыз, немесе жаңағы видеоны көрсеткен кезде де ашып көрсетпейді ғой. Қазір онда бірнеше сабақтың түрі бар, 3D үлгіде. Мысалы үшін адамның тыныс алуын өткен кезде өкпені қалай қозғалады, жаңа жүрек қалай қозғалады, әрбір мүшенің қызметі. Соны кәдімгідей ашып тұрып көрсетеді. МВП-дан бар, мысалы, алғашқы әскери дайындық дейді ғой, мылтықтарды, мысалы үшін, шашып тастап, оқушы қайтадан жинай алады, және әрбір қызметі қате жинаса, ол жерде көрсетіп тұрады. Қанша балды қате жинады, сондай панельдің рокет ерекшелігі сол рокет программасында. Жақсы. Жаңа енді өздеріңіз айтып отырған STEM кабинеті барлық жағдай жасалып, балаларға түрлі жаңа технологиялардың дамуымен түрлі тақырыпта қозғалып, IT саласының дамуына өзің үлесін қосып жатыр. Яғни балалар үшін барлық жағдай жасалған. Енді сіздерден сауал қойғым келіп отыр. Балалардың ынта-жігері қандай оқуға үйренуге деген? Балаларға болғанда, балаларға тоқтасақ, мысалы, сол осы кабинетте жазда ашылып, сол кабинетте мына смарт сарбазының бірінші орын халықаралық деңгейде алып келген проектіміз сол кабинетте жасалған болатын. Содан кейін жәнеде міне қазіргі міне біз дайындалып жатқан жарыстарға сол кабинетте дайындалып жатырмыз. Сол кабинетте өйткені бәрі құжаттардың бәрі бар, сондықтан сол кабинетте біз жарыстарға роботтарды жинаймыз, басқа предметтермен бірігіп қосылып бір проекттерді де жасап жатырмыз. Олар мысалы бір проект жасайды, оған енді қазіргі заманға сай оған именно IT-ді кіргізу керек. Соны біз кіргіземіз оған. Сондай түрлі-түрлі проекттер алып, бірінші орындарда ие болып жатыр. Балалардың ынта-жігері оқуға деген. Өте керемет. Өте керемет. Балалар қазір Айдос Тұрсынның соңынан жүгіріп жүреді. Қай кезде кіреміз ол кабинетке, қашан жұмыс істейміз, таң атпай келіп алады. Балалар уже сумкаларын алып таң атпай келіп алады. Түстен кейін оқитын балалар күні кешкесінен соны шұқылап жұмыс жасайды. Қазір бізде екінші класстан бастап сол кабинетте жұмыс істеп жатқан балалар. Қазір қандай роботтар жасалып жатыр? Қазіргі кезде рефстартер деген жаңа роботтың наборы бар. Біз сол рефстартердің наборымен міне қазір тағы да ол роботтарға заказ да бердік. Ол өте қымбат роботтар. Сол роботтарға заказ беріп, осы роботтармен біз міне First Challenge деген үлкен жарысқа қатысып жатырмыз. Сол жарыста міне Алматы қаласына барып, сол жақта бірінші орын алып келдік. Бір Алматыда Абай облысы бірінші орын алды деп. Енді міне Астанаға бара жатырмыз. Бұйырса Астанадан да Абай облысы бірінші орын алып келді деп. Үмітпен бара жатырмыз енді. Енді сондай жаңалық естейік. Сіз ұстаз ретінде жаңағы осындай роботтардың жасалуында жабдықтардың табылуы қазіргі уақытта қалай жүзеге асады? Бар ма?
мысалы ешқандай қиындық жоқ па роботтарды жасауда? Жоқ, қазір ондай қиындықтар жоқ. Қазіргі роботтардың көбін түрін, если бұрын айтсақ, бұрын инструкция болатын ғой, осылай жинау керек, осылай жинау керек деп. Қазіргі кезде роботтарды баланың фантазиясына сай өзі жинай алады. Қалай фантазиясы келіп тұр, сөйтіп жинай алады. Ол басқа сұрақ болып тұр ғой, жинаған робот дұрыс жүре ме дегендей. Сол үшін балалар қайта-қайта сол роботты жинайды. Содан кейін ол дұрыс тапсырмаларды орындалмаса, қайтадан біз оны шашамыз да, қайтадан жинаймыз. Сөйтіп баланың өз фантазиясы да дамиды. Сонда ол робототехникадағы ғана емес, мысалы, ертең біткеннен кейін, ертең құдай біледі, может, космонавтикаға кетеді. Сонда әртүрлі. Е, программалау. Енді қазіргі уақытта басты тақырып болып тұрған, бұл біздің Қазақстанда ғана емес, жалпы жаһандық әлемдік деңгейде басты тақырып болған бұл жасанды интеллект. Жасанды интеллект қазіргі уақытта көптеген мәселелерді шешу үстінде. Десе де мәселелерді шешсе де, бұл жасанды интеллектінде кері әсері және қиындықтары да бар екенін айтуымыз керек. Енді мемлекет басшысы бұл тұста өзінің жолдауында жеке тоқталып өткен болатын, жалпы жасанды интеллекттің бүгінгі күні қоғамға қажет екенін және де осы тұста дамыту бойынша арнайы тапсырмалар берілген болатын. Жалпы жасанды интеллект дегеніміз не, ақпарат бере аласыздар ма? Енді жасанды интеллекті ол жасау үшін баланың ойлау қабілеті жоғары болу керек. Ойлау қабілеті. Ол компьютерді қызығу бар, оны пайдалану бар, қажетіне пайдалану бар. Және күнделікті ойын қызығы үшін пайдалану бар. Міне баланы кез келген саланы дамыту үшін баланы дұрыс бағыттай білу керек. Ол компьютердің жаңа айтып зияны деп жатырмыз ғой, ол жұмыс істей отырып оның зиянын да білу керек. Және оның пайдасын да білу керек. Көп программаны қазір айтып отырмыз ғой, күні таңертең оянған кезде программаның басқа түрі шығады деп. Сол программаның өзіне қайсын ала білу керек. Ана жаңағы проектіні жасау үшін кез келген проектіні. Ол жасанды интеллектте жаңа проект, ол жаңа роботтардың сөйлеп жатқаны, медицинада роботтардың операция жасап жатқаны, оның барлығын жаңа бала оны көріп қана қоймай, оған жету үшін анау төмен жақтан программалауды үйрену керек бала. Ең бірінші, программалау өзіне бала жоспар құра білу керек. Мысалы үшін біз тапсырма берген кезде алдымыздан 10-15 балаға тақырыпты айтамыз, мынандай жұмыс жасайық балалар деп, осындай тақырып бар деп, үйде өз идеяларыңды ойлап келіңдер. Кім не айтады деп, мысалы үшін, тәжірибемізде солай. Сол 15 бала барлығы сол моментте қызығып, мен ананы жасайын, мен ойын жасайын, мен күштімін деп бәрі бала, бәріміз ол үлкен кісі де бәрі сөйтіп айтады. Солай айтады, бірақ әлгіні бір аптаға тапсырма береміз ғой. Бір аптадан кейін тапсырма беріп, қайтадан нәтижесін сұраған кезде, жаңағы қол көтеріп, шулап жатқан 15 баланың 5 баласы келуі мүмкін. Иә, мен мынаны қарадым, мен мынаны ары қарай дамытуға болады екен, мынаны былай жасауға болады, біреу ана ойын айтады. Жақсы, баланың ойымен жаңағы ұштастырып, ары қарай қиынырақ тапсырма беру керек. Сонда сөйткен кезде жаңағы 15 баладан бір ғана бала қалуы мүмкін. Бір ғана бала қалады. Ары қарай жоқсы технологияны дамыту үшін. Жақсы. Енді Айдос Мырза бізде информатика және робототехника пәнінің мұғалімі. Жалпы Айдос Мырза, балаларға сабақ қалай жүргізіледі? Қысқаша тоқталып өтсек. Балаларға сабақ жүргізгенде біз міне қазір енді олар бірден роботты құрап кетпейтін шығар. Ең алдымен жаңағы базалық білім берілетін шығар. Е, ол жақтан тоқтасақ, біріншіден біз методичканы ашамыз да, методичка бойынша роботтың детальдарын бірінші үйренеміз. Құрылғыларын, иә. Қай деталь немнеге керек, қалай қолданады, қалай дұрыс қолданады, өйткені ол да күйіп кету мүмкін ғой. Сол үшін бірден сразу роботты жинап кетпейді, олар бірінші соның бәрін үйренеді. Соның бәрін үйреніп болғаннан кейін біз оны қоямыз да енді программаға отырамыз. Компьютермен программаларды құрастырады. Ол программаларды әлі роботқа енгізбейміз. Бірінші сол программалардың бәрін жасап, тексеріп, көріп болғаннан кейін роботқа енгіземіз де результатты көреміз уже. Сол результатпен уже тапсырмаларды қиындата береміз, қиындата береміз. Әрбір әдістемелік құрал бар. Сол кабинетпен бірге келген баланың жас ерекшелігіне байланысты әдістемелік құралдар бар. Бастаушы 2001 мен 4-ші класқа арналған 5 пен 9-ға 10-11-ге. Яғни оның қиындық деңгейі жоғарылаған сайын қиындай береді. Міне осы бойынша сабақтар жүргізіледі. Басқа пәндерде солай, мысалы үшін кіріктіріп мұғалімдер интегрированный урок өткізеді ғой. Сабақтар өткізген кезде ол кісілерге де сондай нұсқаулық беріледі.
жайдан жай кіріп кезгелген мұғалім сабақ өткізе бермейді. Мысалы үшін бізде STEM информатика, STEM биология, STEM химия, STEM физика деген сабақтар бар. Ол мұғалімдер өздері арнайы программалары бар. Сол программамен жұмыс жасайды. Және өздеріне берілген құрылғылармен жалпы қолданып, осы сабақ аясында өз сабақтарында пайдаланады. Әрине, әрине. Киетін халатына дейін, көзіне тағатын көзілдірігіне дейін барлығы толық қамтамасыз етілген. Жалпы Айдос мырза, енді алда қандай жоспар бар, қандай жетістіктер бар, және де ауқымды шараға дайындалып жатырсыздар, қазір үлкен жарысқа осы туралы әңгіме өтсек. Жетістіктер болғанда міне First Global-ға барып келдік. Содан бірінші орын алдық. Міне қазір міне Алматыға бардық, бірінші орын алдық. Енді міне Астанаға бұйыртса дайындалып жатырмыз. Сол балалар өздері де тырысып жатыр. Ең жақсы сол болып тұр. Балалардың арттарынан қолып жүрмейсің. Дайындалдыңдар, келіндер деп. Олар өздері анда-санда менен де бұрын келіп, кабинеттің алдында отырады тосып. Қашан келесіз деп, анда-санда суббота күні звондайды. Келесіз ба, келіңіз деп. Сол үшін ол жақтан енді ыңғайлы болып тұр да, сол робототехниканы жарыстарға дайындалып. Міне бұйыртса, міне қазір біздің бас мақсатымыз сол Хьюстон болып тұр. Әлем чемпионаты болып жатыр. Сол әлем чемпионатында міне қазір Астанадан бірінші орын алып келсек, біз Орта Азия чемпионатына жолдама аламыз. Сол Орта Азия чемпионаты февраль айында болады. Сонда бірінші орын алсақ, енді біз Америкаға кетеміз. Енді Американы бағындыру ойда бар ғой, Алла қаласа. Енді біз соған тырысып жатырмыз ғой, соны сол алайық деп. Жақсы. Қатысайық деген үмітпен емес, біз жеңейік. Әрине. Жалпы, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазір сұхбатымызды сәл уақыттан кейін жалғастыратын боламыз. 200-ге жуық галстугым бар. Көрнекті ғалым, академик Ғарифолла есімнің коллекционерлік қыры. Жазушының керемет әдеті болған екен. Үйіне өзін іздеп келген адамды суретке түсіріп, ол суретті өзі шығарып, әлгі кісінің соңынан қалмай қолына тапсырады екен. Әдебиетіміз бен руханиятымыздың дамуына зор үлес қосқан тұлғалар жайлы таңды-таңға жалғап айта беруге болады. Біздің келесі бейнематериалымыз осы жаңғарынылады. Академик Ғарифолла есім ағамыз коллекционер екен. Ғалым осы күнге дейін 200-ге жуық галстук жинапты. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Көрнекті ғалым, академик Ғарифолла есімнің галстукке деген ықыласы ерекше. Қоғам қайраткерінің қолында ерлердің сымбатын ашатын аксессуардың 200-ге жуығы болған. Сөзінше, ер азамат галстукті таңдайды, тағата білу керек. Себебі ол айналаны үлгі болудың бір жолы. Әсіресе мұғалімдер, профессорлар, біздер ана лекцияға барған кезде сол күнде бір галстукпен, күнде бір киіммен, бір костюм бара беретін болсаңыз қабылданбайды. Баяғы Ғабит Мүсірепов айтады екен, жеті күнде жеті костюм киеді екен. Сол сияқты қазір жағдай бар, жігіттерге айтамын, жеті күнде жеті костюм киіңдер, жеті галстук саласыңдар. Сонда сіздер анау өзіңізді көрген, араласқан кісіні шаршатпайсыңдар. Жазушыда галстуктың түр-түрі бар, біразын шетелге сапарлап барғандалған. Өзіне сый ретінде берілгендері де жоқ емес. Мәселен, мына қызыл галстукты оған президент Қасым Жомарт Тоқаев сыйлаған. Десе де ол өзін коллекционер деп санамайды, сондықтан бұйымның арзан қымбатына қарамай таратып жіберуге тырысатынын айтады. Галстукты мен Панамадан сатып алып келдім. Панамадан. Ол кісілер ол жақты сатып алып келмейді ғой. Мен галстукты Нью-Йорктан сатып алып келдім тура. Оған бара алмайды ғой. Соқтан да ағайындарға соны таратып жібердім. Сағып тұрсын. Жина таратып жібер. Жина таратып жібер. Менің принципім осы. Саналы ғұмырын ғылым жолына арнаған ғалым ең абзалы кітап коллекциясын жинау дейді. Я, қазақ қаламгерлерінің ішінде бай кітапхана қалыптастырғандар сирек. Мәселен, ақын, халық жазушысы Қадыр Мырзәлі бала күнінен көркем әдебиетке құмар болып, қолға түскен еңбектердің басын құраған. Кейін мол кітап қоры 7000-ға жуықтаған. Ал Дінмұхамед Қонаев коллекциялық қару-жарақ және оттық жинаумен айналысыпты. Қуғындалу басталған тұста көбі тәркіленсе, қайтарылғандары бүгінде Алматыдағы Қонаев мұражайында сақтаулы тұр. Сөз зергері Ғабит Мүсірепов болса, әр замандағы шылым қораптарын бір жерге шоғырландырған. Сол секілді қоғам қайраткері Иманғали Тасмағамбетовтің зергерлік бұйым жинайтын қасиетін бірі білсе, бірі білмейді. Құнды жәдігерлері тарихи киноға пайдаланылып, тіпті Францияда жеке көрмесін өткізген. Қымбатты көрермен, бейне материалды дайындаған әріптесімізге алғыс білдіреміз. Біз ары қарай жалғастырамыз.
Жалпы енді біздің қозғап жатқан тақырыбымызды ауқымды, жаңа технологиялары, заман ағымы тақырыбында сұхбат өрбітіп отырмыз. Енді өздеріңізге сауал қойсақ, жалпы бүгінде гимназияның бағыты, бұл биология, физика, жалпы ғылым бағытындағы жұмыстарды атқару. Енді осы тұста алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер. Енді әрине мына STEM кабинетіне байланысты айтатын болсақ, жаңа сөзіміздің басында айтып кеттік қой, практика, съездің практикалық бөлімі бізде өтті деп. Сол кезде бізде осы пән мұғалімдері кіріктірілген, жаңа шеберлік сағаттарын көрсеткен. Енді осы шеберлік сағатты бұйыртса 25-ші қараша күні болатын, облысымызда өтетін үлкен IT-фестиваль, сол фестивальда сол мұғалімдер шеберлік сағаттарын облыс көлемінде көрсетеді. Бұл кабинетке енді келіп жатқан мектептер бар. Қалай дамытамыз, бұл кабинетті қалай аламыз деп жатқан, не алсақ болады деген мектептер бар. Мысал үшін бізге де сұрақтар түсіп жатады, не алдыңыздар, кабинеттеріңізде қандай құрал жабдықтар бар деп. Осыны таныту мақсатында жаңа облыс басқармасынан бізге ұсыныс түсті, мұғалімдеріңіз осы жаңа шеберлік сыныбын көрсетсе деп. Сол осы IT форумда жақын арада физика, химия, биология, информатика, математика пән мұғалімдері шеберлік сынып көрсетеді. Өз тәжірибелерімен бөліседі. Енді айтасымызда мектепте балаларға арналған осы IT тақырыпқа байланысты, робототехника байланысты іс-шаралар ұйымдастырылып тұрады ма? Мектептің ішінде ұйымдастырылып тұрады. Мектептің ішінде біз сыныптардың араларында бір жарыстарды өткіземіз. Оларда сабақ уақытында емес, суббота күні өткіземіз. Мектептегі сол, яғни мықты балаларды сол кезде өзіміз таңдап реттеп алып аламыз. Тамаша. Тамаша. Жалпы енді мұғаліммен де баламен жұмыс жасауға өте тығыз байланыста болады ғой. Енді осы тұста балалардың да жалпы үйрену барысында белгілі бір дағдыларды үйрену кезінде белгілі бір ерекшеліктерді үйретесіздер ме, талап қоясыздар ма негізгі? Әрине, ең бірінші бала өз ісін ұғыну керек, не істеп жатқанын. Ең бірінші түсіну керек. Ол өз ісіне денесімен кірмесе жаттанды деген болмайды. Сондықтан ең бірінші өзінің жасап жатқан ісін түсіне білу керек. Соны аяғына дейін жеткізе алатын мақсат болу керек. Жалпы стартап жобалар дейді ғой, стартап жобалардың енді осыдан барып жобалардан, кішкентай жобадан үлкен стартап жобалар шығады ғой. Оның да мақсаты шыдамдылық. Ең соңына жеткізу үшін шыдамдылық керек. Кез келген кәсіпкерлік болсын, кез келген салада сол шыдамдылықты талап етеміз. Дұрыс айтасыз. Мен айтасым мырза, өзіңіз қаншалықты шеберлігіңізді дамытасыз, қаншалықты осы шеберлік сағаттарына қатысасыз? Өзіңіздің біліміңізге қаншалықты уақыт бөлесіз? Өзім біліміне болғанда мен балалармен бірге, былай айтқанда өзім бірге үйренемін ғой, бірге дамимын. Соның бәрін бірге жасаймын. Мысалы маған өзіме де ол қызықты болып тұрады да, сол айтқандай IT ылғи дамып тұрады, сол үшін мен олармен бірге отырып бірге істеймін. Солардың бәрін бірге үйренемін. Сонда бірдеңкені мен оларға үйретемін, бірдеңкені олар маған айтады, мұғалім осылай жеңіл ғой деп. Сол үшін біз былай айтқанда бірге дамып келе жатырмыз деп. Мүмкін сол үшін осындай жетістіктер болып келе жатқан шығар деп ойлаймын. Енді қазіргі уақытта ең жеңіл әрі жылдам құралатын робот десек, қандай роботтарды айта аламыз? Ең жеңіл дегенмен қазіргі мен қанша уақыт алады шамамен? Қанша уақыт болғанда робот өзіне де байланысты ғой. Мысалы рефстартер болса, оған жоқ дегенде бір күндей кетеді. Лего спайк болса, мысалы бір 15-20 минутта жинауға болады. Майнсторм болса, оған кетіп жоқ дегенде бір 30-40 минуттай кетеді. Сол үшін роботтың өзіне де байланысты. Оның кодтары да әртүрлі болады, қиындықтары да әртүрлі болады. Сол үшін роботқа байланысты. Ең оңай роботты бір 10-15 минутта жинап алуға болады. Жақсы. Енді бұл жерде роботты жинаудан бөлек баланың программалауды үйрену міндетті түрде басты назарда шығар. Осы тұста ақпарат берсеңіз, балалар программалау қалай үйренеді? Программаны үйрену бағдарламаларды орнатуды. Программаларды орнатуды? Енді мысалға робот ол жүру үшін оған арнайы бағдарлама жүргізеді ғой. Робот өзі жүріп кетпейді. Әр роботта негізінде өз программасы бар. Оған тоже әртүрлі программалар болады. Кейбір программалар мысалы толық ағылшын тілінде болады. Оларға мысалы оларды программировать деген ол, оның алдында бірінші JavaScript-ті үйрену керек, Python-ді үйрену керек. Сонда кейбір роботтарда міне Lego Spike секілді, оларда мысалы
блоктармен программировать дейді. Олардың, мысалы, 2-ші класстағы Scratch деген программалар, солармен уже олар мықты базасымен келеді. Сол үшін оған да байланысты, қандай программалармен өздері жұмыс істеді. Соған байланысты уже біз тапсырмаларды береміз де, ода да қатты қиыншылығы жоқ болады. Ең басты үйренем деген үйренем десе болды. Тағы қандай кеңес айтар едіңіз, жалпы үй жағдайында балалар осы робототехника жасай алады ма? Қандай кеңес айтар едіңіз? Үйде роботтарды құрап немесе басқа бір жұмыстармен айналысса. Кәдімгідей кішкентай роботтарды құраудан бастау керек шығарына, баланың қол моторикасын дамыту керек қой. Ананы кейбір балалар жай қабылдайды дағы, ананың өзін бір-біріне жабыстырудың өзі, мысал үшін оңайға соқпай жатады. Шынлап кейінді ол бала тұрмақ үлкен кісілер, біз курсқа немнеге барған кезде алдымызға шашы сағанда, бұлай оңай сияқты болады, шындап келгенде ананың бәрін сәйкестендірудің өзі оңай емес. Әрине. Сондықтан баланың қол моторикасын дамыту үшін кішкентай кезінде лего, кішірек леголардан бастап алып бере беру керек балаға. Жақсы. Сіздерге алғыс білдіреміз, уақыттарыңызды бөліп, арнайы арнамызға келіп, осындай ақпаратпен бөлісіп жатқандарыңыз үшін, жұмыстарыңызға сәттілік, істеріңізге береке берсін. Енді біздің көрермендерімізге айтар тілектеріңіз болса, мархабат. Сіздерге ең алдымен шақырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Енді әр осы Қазақстанымыз даму үшін әрбір адам атсалысса деп ойлаймыз. Білім саласында балаларымыз, ұрпағымыз білімді болса, оны оқытатын мұғалімдеріміз одан да білімді болса дейміз. Жалықпау керек, менің айтарым, жалықпау керек, күн-түн оқып іздену керек. Сонда бәсекеге қабілетті ел боламыз. Айдыш болса. Енді сіздерге рахмет, енді айтарым, енді балалардың со өстіп жүріп, бәріне өстіп үйреніп жүре берсе, сол деген мұғалімдерге арман ғой, сөйтіп оқушылардың бәрі өздері келсе деп. Сол үшін сол айтқандай, сол балалар ерінбеу керек, ерінбей жүрсе өз жетістіктеріне олар жетеді. Жақсы. Иә, қымбатты көрермен, жалпы ертегі тыңдау, ертегіні көру, ертегі балаға оқып беру, бұл баланың ойын дамытады, баланың қиялын дамытады. Қымбатты көрермен, сондықтан балаға жиі ертегі оқылып тұру керек. Сонымен қатар ертегі арқылы бала өзінің санасын, сондай тұқымдығын, рухани байлығын дамыта алатыны сөзсіз. Енді біздің ертегілер әлемі дәл қазір назарларыңызға ұсынатын боламыз. Енді бұл ертегі өте ерекше жасалды. Бұл нөмірі 30-шы мектептің мұғалімдерінің қолдауымен Жанар Адыкенова және де Амангүл Төлепбергенова және Айгүл Кудирина осы ұстаздардың дайындығымен қымбатты көрермен өте бір тамаша ертегі қойылымға ұласқан болатын. Ендеше осы 30-шы мектептің мұғалімдерінің дайындаған жалғыз алма ертегісін назарларыңызға ұсынамыз. Айланды жеткізе алмай тұрсын ба? Қар, қар, қар. Әй қарға, сен мені келемес дегенше, мұна алманы алып бермейсің бе? Қар, қар, қар. Рахмет қарға. Әй, кірпі, кірпі, тұқта жанымен барында. Сен менің алмамды қайда кетіп бара жатырсың? Қайтар алмамды, ол менің алмам. Жоқ, бұл менің алмам. Мен оны ұстап алдым ғой. Ал мен оны бірінші көргенмін. Босқа таласасындар. Алма менікі,
Алманы өзім үшін өзіп алғанмын. Менікі. Жоқ, бұл алман менікі. Менікі бұл алман менікі. Менікі бұл алман менікі. Бұл алман менікі. Қайтарыңдар мен алман менікі. Алман менікі. Алман менікі. Қайтарыңдар деймін. Өкіл орманы бастарына көтерген бол, не деген шу? Еқым, мамай аттындар ғой. Ай, веке! Ай, құтылкі, сенің жүрген жерінен қашан тұрыштық болшы еді? Қасқырдың ауызы жесе де қан, жемесе де қан деп қатсекен бекер режмеде кен ғой. Мен емес, мұналар менің алмамды қайтармай жатқан. Қайтарыңдар өзіме алмамды. Не болды сонша, бұл не қылған алма? Бұл алманы мен ағаштың басына ең бірінші көргенмін. Оны үзіп алған кім? Алманы үзіп алған мен, қар, қар. Ал оны ұстап алған кім? Мен айу еке, алманы мен ұстап алдым. Демек алма бәріндікі. Бұл қалай! Алма жалғыз ғана ғой? Алманы тендей бөліндер. Кірпі, тендей бөл. Ал түлкі, алманың бірінші бөлігі саған. Себебі сен сол алманы бірінші көргенсің. Рахмет, кірпі. Ал алманың екінші бөлігі саған, қарға. Себебі сен сол алманы үзіп алдың. Рахмет, кірпі, қар. Ал алманың үшінші бөлігі маған. Себебі мен сол алманы бірінші ұстап алдым. Ал алманың төртінші бөлігі маған ба? Жоқ, түлкі. Алманың төртінші бөлігі маған ба? Жоқ, қарға. Ал алманың үшін төртінші бөлігі саған айу. Маған? Маған не үшін? Себебі сен бізге ақыл айтып, сен бізді татуластырдың, татулықтың не екенін көрсеттің. Жарайсыңдар, достарым. Береке түбі, бірлікте, әрқашан татулықта өмір сүрейік. Норманда тұрып, бір-бірімізге мейірімділік, достастық жасап тұруға болады екен ғой. Ендеше, достар, достық пен билер жіберейік. Қымбатты көрермені, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Жалпы, осы екінші сағатымыздың екінші тақырыбы дарынды бала ел мақтанышы тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандармен де таныс болыңыздар. Жанел Серікбол, жас өнерпаз, иә? Сонымен қоса анасы Айдана Жұбайханова. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Жақсы. Жанел, сенің көңіл-күйің қалай? Жақсы, көңіл-күйім. Тамаша, сені көргенімізге қуаныштымыз. Біздің Семейдің жас жұлдызы, қазір уақытта үлкен сахнада өнер көрсетіп, жасы кіші, өзі кішкентай болса да үлкен сахнада өнер көрсетіп жүрген жан. Бізде Жанел. Жанел, неше десің? Мен бестем. Бестесің бе? Ой, қандай керемет. Кімнің баласысың? Атам боласымын. Аха, атамын боласын ба? Қандай, не ұнайды саған? Өлең айтқан ұнайды ма? Би билеген ұнайды ма? Өзің бөліші? Маған би билеген ұнайды. Сосын? Сосын, маған өлең айтқан ұнайды. Өлең айтқан ұнайды. Қандай өлеңдерді айтасың сен? Мен осар ауаны айтам, ақ көлекті айтам, жазираны айтам, ром-ромырды айтам.
қандай көп е? Кім үйретті саған бұл өлеңдерді айтып? Бұл өлеңдерді мамам үйретті. Мамаң үйретті ма? Қандай керемет. Мамаң қандай кісі сен жанында отыр міне мамаң? Мамаң туралы не айта аласың? Ұрыспай ма саған мама? А? Мамаң ұрыспайды ма? Ұрыспайды. Ой, тамаша. Бізге тақпақ айтып бере аласың ба? Тақпақ айтып бере аламын. Қандай тақпақ айтсақ болады? Абай Құнанбаев қыз. Ай, молодец. Абай Құнанбаев қыз. Сұр болып түсі суық қаптайды аспан, күз болып толқын туман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап биік ашқан тай жарысқан, жасыл жоқ, бәйшешек жоқ, бұрынғыдай жастар күлмесін, жүгірмесін, бала шулай, қайыршы шау кемпірдей түсі суық жапырағынан айырылған ағаш қорай. Қандай керемет. Енді Айдана ханым, осы Жанелдің осындай өнері барын, Жанелдің осындай қабілеттерін қалай байқадыңыз? Жанел негізі кішкентайынан өзі бием болды, әнге, биге, музыкалар, әуендер қосылса өзі тез қабылдап, билеп етіп, сондай машинамен жүріп бара жатқанда да музыка қосамыз, сол жақсы көріп өзі сөйтіп қабылдап алды. Содан кейін балабақшаға бердік, Нұрсәуле балабақшасы, біздікі сол жақтағы алғаш тәрбие берген тәрбиешілерімізге, қазіргі тәрбиешілерімізге алғыс айтамыз. Сол кісілер бірден талантын байқады да, бәріне қатыстырып, жарыстарға қатыстырып, сразу талантын ашып жіберді баланы. Содан өзі ашылып кетті бала. Енді жаңа өлеңдерді анам үйретті деп жатыр. Өзіңіз таңдап бердіңіз бе осы әндерді? Негізі мен қатты бұлай үйретпеймін. Солай өзі көлікте кетіп бара жатып қосамыз. Сондайдан тез жатта болады, тез қағып алады. Сол балабақшада үйренеді көбінесе, бірақ бағыт-бағдар берем әрине. На өлеңді айт, на өлең жақсы деген сияқты үйретіп, жақсы жағын үйретуге тырысамын. Яғни баланың сахнада жүрген жалпы ата-ана ретінде қалайсыздар, иә? Қандай керемет. Енді ол өзінің қалауы, тағы да таңдауы, иә. Егер кейін сахнаға шығам, өлең айтам деп жүрсе, әрине қарсы емес. Біз басқа білім жағын таңдаймын, басқа мамандық таңдаймын десе, тағы өзінің қалауында. Қазір өзі жақсы көреді, қазір бөгет жасамаймыз, барынша алып шығуға, сахнаға, жарыстарға қатысып байқаймыз, иә. Енді таяуда жолы жарысқа да қатысып келдіңіздер, иә? Орын алдыңыздар басшылық деп тоқтала кетсек. Иә, жақында балабақша атынан қатыстық жарысқа, талантты балалар деген жарысқа қатыстық халықаралық. Сонда бас жүлде алды ән бойынша, бірақ топпен айтты ол кезде. Балабақшасындағы балалардың бәрі сондай дарынды балалар. Солайынан жарысқа қатысып жақсы орын алды, бас жүлде алды. Биден әннен жарысқа қатысты. Керемет. Жанел, өзіне ән айтқан ұнайды ғой, иә? Иә. Видеоларда түсіресің, иә? Мен жалпы Жанелді әлеуметтік желіден көрген болатынмын. Өте жақсы қаралым жинап жатыр, иә, бейнероликтер қазіргі уақытта. Жалпы халықтың пікірі қандай, Айдана ханым? Халық негізі әр адам әртүрлі болған соң әртүрлі пікірлер болады. Жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Кішкентай баланы көп көрсетпеңдер, көзге деп жататын да бар. Бірақ өзіміз жүрекке жақын қабылдамауға тырысамыз. Бала өзі жақсы көргендіктен артық нәрсе салмаймыз. Кейде билерін саламыз. Иә, бір андай нелер айтады. Видеолардың артынан қайталап түсіреді ғой, бір қызықты видеолар. Сондайларын түсіреміз, сондайларды жақсы көреді. Сонда контентін жүргізуге өзінен өзі кісілер жиналып атқан соң жүргіземіз арасында контентін. Жанел, видеоны кім түсіріп береді саған? Видеоны? Иә. Мамаң түсіріп береді. Мамаң түсіріп береді ме? Қалай түсіресің сен сол кезде? Қайталайсың ба барлығын? Видеоны сен таңдайсың ба, мамаң таңдап береді ме? Мамаң таңдап береді. Мамаң таңдап береді ме? Қандай керемет. Менің балаларым күшті, еще балаларым сабақ күшті оқиды, садиктегі балаларым мықты күшті сабақ оқиды. Балаларым. Достарым ба? Иә, балаларым, достарым мен олар күшті оқиды сабақты. Қандай достарым ба? Достарым мақтағысы келіп тұр ғой. Қандай достарым ба? Балабақшадағы. Достарың аты қандай? Айгерім бар, Асылай бар, Ания бар, Турали бар, Нұрали бар, Ислам бар, бәрі бар біз. Көп көрсен достарым. Сәлем жолдап қойықшы қазір, сәлем деп барлығына. Сәлем. Тамаша. Тәрбиешілерінің аты кім?
Айым гүл бақы бағызы, ерке жан жырғаныз, бейб гүл апай. Ой, қандай керемет. Сен оқыстерден не үйрендің осы уақытқа дейін? Осы уақытқа дейін? Иә. Өлең айтуды да оқыстер үйретті ме саған? Иә. Сосын маған тақпа үйретті. Тақпа үйретті, иә. Осы жолы жарысқа қатысыпсың ғой, үлкен сахнада. Ұнады ма саған? Ұнады, қатты ұнады. Тамаша. Енді жаңа енді біз сұхбат эфир басталмай тұрып, Айтана ханыммен сөйлескен болатынбыз. Жалпы Мақпал Жүнісова, иә, осы сахнада ойып тұрып орындарлық әнші, қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, қазақ өнерінің дамуына, қазақ музыкасының дамуына үлкен үлес қосқан жан. Осы Мақпал анамыз біздің жан елге өзінің алғысын, өзінің батасын беріп те. Бұл қалай болды жалпы? Негіз Жанел ең алғаш сол кісінің әнін айтқан. Екі жасында сол кісінің жарысқа қатысып, сол кісінің әнін айтып, содан ана кісінің видеосын көрсетеміз, уже биін бәрін, қылықтарын қайталап, соған өзі жақсы көріп кетті. Содан біз достарымыздың тойы болып, сол кісі келеді деген естідік та, бір суретке түсіріп алсақ деген бір ниетіміз болды. Енді көреміз ба, қалай кездесеміз енді деген сияқты ниет болды та, тойға алып бардық. Содан кісілер көп болды, суретке түсіруге не істемедік, артынан түсірем, күте тұр деп, мына өзі келді, мама жүр, түсірейік фотоға деп маған. Мен күте тұр деп отсам, бұл кісі өзі барып рұқсат алып кеп, Мақпал апайдың қасына барып, сізбен фотоға түссем бола ма, мамам айтайыншы деп, қасына барып сыбырлап, мен осы жақтың жұлдызымын деп, өзін сөйтіп таныстырып келді. Содан көзіне түсіп қалған ана кісінің. Содан мен алып кеп суретке түстік, содан мен балалармен ойнап жүрма деп ойласам, бұл бастан аяқ сол кісінің қасында жүрген ғой. Өлең айтып, айтса жанында бірге билеген, сөйлесе жанында тұрған, сөйтіп қасынан балалар алдын бүйтіп кесіп өтсе, тұрындар Мақпал Жүнісова апайымыз келе жатыр деп сөйтіп, сол бастан аяқ сол кісінің жанында жүрген, соны мен мына жақта отырсам, айтады, Жанелді шығарып атыр ортаға деп. Жай кіріп барсам, Жанел ортада, Мақпал апамыз батасын беріп жатыр екен. Осылайынан мықты әнші болады дегендей, өзінің ниетін беріп, батасын беріп, сыйлығын берді. Өте жомарт кісі екен, өзіміз көріп, өзімізде таңғалдық. Жанелді сұрайыншы, Мақпал апаны танисың ғой? Иә. Қалай болды? Өзің бірге суретке түскен ұнады ма саған? Иә, қатты ұнады мен. Тағы қандай әсер алдың, бөлісші бізбен? Мақпал апаймен бірге жүргенде тағы не түйдің? Биледім, бірге биледім. Сосын мен оны жақсы көріп қалдым. Жақсы көріп қалдың, иә? Саған сыйлық беріп тұр Мақпал апай. Иә. Не берді саған? 100 000 теңге. Тамаша. Сосын не істедің сен оны ақшаны алып? Сосын ол 100 000 теңгені алғашқы несі қып өзінің несіне салып қойдық болашақта, енді қорына салып қойдық болашақта, өзі бір жаққа жаратса да енді еш ондай немемен берген соң, шын етпен батамен берген соң ұстамай өзіне қойып қойдық болашақта. Бұл жерде жаңағы Мақпал апай баланың өнерін бақылап тұр, баланың жалпы өнерге деген ынтасын бақылап тұр ғой, қандай керемет. Енді бұның барлығы тәрбиеден де шығар, Айтана ханым, өздеріңіз қаншалықты балаға көңіл бөлесіздер? Енді бұның барлығы тәрбиеден ғой, баланың ғашық болуы, адамдармен жақсы қарым қатынаста сөйлей алуы, қорықпай сөйлей алуы, бұның барлығы үйдегі тәрбиеден деп ойлаймын. Сондықтан енді қалай тәрбие бересіздер? Негізі Жанелден кейін екі сіңілісі бар. Ол кісілерде садикте, қазір балабақшада барынша балаларды ашық ұстауға тырысамыз. Өздерінің ойын ашық айтады, ойларын ашық жеткізеді. Жаңағы нелерден қалдырмаймыз, үйірмелерден. Биге барады, әнге барады, каратеге барады Жанел. Одан бөлек жаңағы бұйырса даярлық топта келесі жылы мектепке дайындалып жатырмыз. Сондықтан баланы көбінесе өз ойын ашық айтқызуға сондайға тырысамыз. Орталардан қалдырмаймыз, бірақ әрине арасында тәртіп те болады бала болған соң. Солай? Жақсы. Иә, тамаша. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді біздің дарынды бала ел мақтанышы тақырыбында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Қымбатты көрермен, енді Жанел, мен саған сауал қойғым келіп отыр. Сүндік көйлегің өте әдемі екен. Кім таңдап берді? Мамам таңдап берді. Мамаң таңдап берді ма? Өзіңе ұнайды ма осындай? Айттың ба осындай болса деп? Қандай түсті ұнайды саған тағы да? Қара түсті ұнайды. Қандай? Қара түсті ұнайды. Ақ түстер ұнайды ма?
Я ақтысыр ұнайды. Қандай керемет. Сосын күлігі түсті ұнайды. Күлігі түсті ұнайды, е? Қандай керемет. Енді балабақшада уақыт туралы айтып берші бізге. Қалай өтеді балабақшада? Ойнайсыңдар ма? Ойнаймыз. Сабақ оқимыз. Сосын біз ана немесе мұрат туғы ұрасаймыз, бейбелейміз, дайындауамыз, сонда ұрасаймыз. Каратеге барамыз, гимнастикаға барамыз, йоқтаймыз, солай істейміз. Ой, қандай керемет, е? Сен сестренкаларың бар, е? Е. Үйде. Сіңілдерінің аты кім? Сіңілдерім Аруна, Жасмин. Қарайсың ба сен оларға? Е, қарайым. Ойнатасың ба балаларды? Сосын Арнам Жасминді кейде орыс кейде манар бұзық көктеді. Сен тәртіп кезіңіздің, е? Там, ошы, қандай керемет. Енді Айдана ханым, тағы қандай өнерлері бар жөнелден. Өте көп шараларға қатысатын сияқты көптеген үйірмелерге. Е, үйірмелерге өте көп қатысады. Және балабақшада гимнастикаға қатысады. Және каратеден өзі сары белбеу егері қазір одан бөлік әңге қатысады, биге қатысады. Өзінің қазір жеке несін бастақ қойдық, папкасын бастақ қойдық, екінші папкаға толды грамоталары өте көп. Портфолиясы, е? Е, портфолиясы. Үйде одан бөлік кубоктары өте көп, медальдары өте көп, өз жақсы көреді, ешкімді тигізбейді, жағына жолатпайды, медальдарын жинайды, сондай жақсы көреді. Сайысқа қатысам. Е, сайыстарға қатысам. Қандай сайысқа қатыстың? Сайысқа. Қандай сайыстарға? Сахнаға шықтың, е? Е, жазираны айттым. Жазираны ақ көлекті район айттым сайыстарға. Сайыстарға қатысады, содан андай балабақшадағы білім жағынан сайыстар болады ғой, сол жақтарға көп қатысады. Өйткені тез қабылдау қабілеті жақсы. Барлық нәрсені тез жаттап алады, тез қабылдайды, сондай сайыстарға көп қатыстырады. Мәнерлеп оқу деген секілді. Мәнерлеп оқу, иә. Мақал мәтелдер сайыс болады ғой, сондайларға жақсы қатысады. Жамашым, жалпы енді баламен жиі жұмыс жасайтын шығарсыздар. Күнделікті дамыту барысында ол да өте маңызды. Осы тұста қандай жұмыстар атқарылып жатырсыздар үйде? Баламен жұмыс жасағанда біз көбінесе балалармен үйде отырып қалмаймыз. Демалыс күндері балаларды серуендеуге шығарамыз, бір жақсы басқа жағынан дамысын деп табиғат аясына барамыз. Пикник құрамыз кішкене балалардың көңілін аулау үшін. Одан бөлек жануарлар әлеміне барып, сондай көбінесе үйде отырмауға тырысамыз. Үйде отырса бізде не ғой, аралар жақын ғой. Балалар бір-бірімен ұрысып, бір-бірімен төбелесіп, сөйтіп бұзықтанады, сондықтан көбінесе сырт жақта сөйтіп жан жақта ашуға тырысамыз. Бірақ үйдегі тәрбиесінде береміз. Өздері де уже түсінет бәрін, қабылдау қабілеттер жақсы. Керемет. Ортада көп жет. Жанел, сен достарым бар ғой, е? Е. Достарымен ән айтасындар ма бірге? Е. Ошыл жарқы қатысындар, е, бірге? Е. Қандай ойын ойнайсындар? Қандай ойын? Е. Біз серуенген шығамыз, осын біз серуенген жақында қаламыз ғой, оны ойнайтын жер болады ғой. Сосын бауырын бәрі жүгір кетеді, зомби ойнаған. Сосын біреу қуады, зомби қашқандары. Сосын сонда ойнаймыз, әйкер мекеміз, сосын әңгілісіміз, солай. Сол оңа отырамыз. Енді Айдана қолым, балабақшада тәрбие алып жүру қазір уақытта. Тәрбиешілерінің айтарғандай жалпы баланың тәрбиесі туралы, тәртібі туралы қазір уақытта. Қызығушылықтары қандай екен, жалпы Жанел туралы. Жалпы Жанел туралы негізі тәрбиешілерінің көзқарасы бәрі жақсы. Баланың сол жаңағы біліміне бәріне жақсы. Бұл балабақшада жаңағы тез қабылдап алады, тез жаттап алады тақпақтарды. Қазір даярлықты тұрды ғой, әріптерді тез өтеді, өзінікі орындап тұрып, жанындағы балаларға көмектеседі екен. Сол мақтап көбінесе сөйтіп жақсы жағын айтып жатады.
үйде де біз тұрсамыз барынша жаңағы оқулықтармен жұмыс жасауға, әліппемен, әріптерді уже буындап оқиды ғой. Оқытып сол бізде әкесі екеміз көмектесеміз. Ал өзі де балабақшада тәрбиешілер солайдан айтады, тез не істейді, тез жаттап алады. Жаңа тағы бір ашық тәрбие сағатынан келіп жатыр, сол үшін кішкене бөгеліп қалдық. Тәрбиешілер бүгін алып кетем деп едім, жібермей күте тұрыңызшы, ашық тәрбие сағатқа қатысу керек деп. Сондай нелерден қалдырмайды. Ол кісілердің де еңбегі мол сіңіп жатқан. Тамаша. Енді уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Біздің көрерменімізге айтар тілегіңіз болса. Сіздерге көп рахмет, шақырып жатқандарыңызға, осы жан елдің кішкентай болса да өнерін бағалап шақырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Көрермендерге де тек қана жақсылық тілейміз. Балаларыңызды барынша ашық тәрбиелеуге кеңес беремін. Жақсы. Жанел, сен қандай тілек айтасың? Сәлем жолдап қойшы. Көрермендерге кімге сәлем айтасың? Аталарыңа, апаларыңа, тәрбиешілерге. Сәлем, аталар, апалар, Еркежан Чырханқызы, тәрбиешілерім. Сәлем, Аймгүл Бакбақызы, Еркежан Чырханқызы, Бүлгүл апай, достарым, сәлем, ата, апа, сәлем, бәріне сәлем айтамын. Ой, ғана керемет. Тамаша. Молодец, енді үркенің өтсін. Жанай, үлкен жетістіктерден, биіктерден көре берейік. Үлкен сахнадан, жұлдызың жарық болсын, жұлдызың жансын дегіміз келеді. Қымбатты көрермен, осымен біздің бүгінгі шығарылым тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше, қазақ елі аман, тыныш заман болсын. Жүздескенше аман, сау болыңыздар, ел назары бізде болсын.